Қайырлы күн, құрметті Нәзік әлем подкастының тыңдармандары. Бүгін бізде қонақта Әкімханов Асқар ағай. Ең бірінші былай таныстырсам, Құран кітабының аудармашысы, және исламтанушы, Нұрымбірек университетінің PhD докторанты. Докторы, кешіріңіз. Сосын, университеттің атын мен дұрыс қазір оқи алмай қалам, ұялып тұрмын. Университеттің толық атауы Нұр Мүбәрәк Египет Ислам Мәдениеті университеті. Ал және жаңа интернеттен қараған кезде сіз өзіңіз таныстырып кетсеңіз жалпы оқырмандарға, қай жерде білім алдыңыз, бакалавриат қай жақта? Жақсы, бисмилла, уассалату уассаляму аля расулилла. Негізі өзімнің білім жолынан бастайтын болсам, енді есімім жаңа атадыңыз, Әкімханов Асқар Болатбекұлы. Жалпы мына білім жолымды мен мына университеттен кейін егер бастайтын болсақ, Мысыр елінде білім алдым. Мысыр еліндегі Каир қаласында Әл-Асқар деген әйгілі жаңағы діни оқу ордасы бар, ғылым ордасы. Одан кейін Каир университеті, содан кейін Айн-Шамс деп аталатын мемлекеттік университеттер бар. Мен сол үшеуінде де оқыдым, бірақ негізгі бітіргенім Айн-Шамс университеті, соның ішінде әлем тілдері факультеті, яғни біздегі Ильяс Абылайхан атындағы әлем тілдері университетінің бір баламасы Мысырдағы, соның ішінде мен араб тілі және аударма бөлімінде оқыдым. Одан кейін бітіріп диплом алып келгеннен кейін елге осы жақта сол жаңағы дінтану бағытында ары қарай білім алуды жалғастырып қазақ ұлттық Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің жаңағы философия саясаттану және дінтану факультетінде сол дінтану мамандығы бойынша магистратура оқыдым. Кейін сол Нұр Мүбәрәк университетінде жұмыс істеп жүріп, сол оқуымды бітіріп, исламтану мамандығы бойынша докторлық оқуға түсіп, сол исламтану мамандығы бойынша соның ішінде мына ислам теологиясы дейміз ғой, сенім мәселелерін зерттейтін ғылым. Исламдағы сол ислам теологиясы бойынша, ғылымы бойынша мен докторлық қорғаным. Жалпы қысқаша айтқанда білім жолымыз осындай. Күшті. Енді андай әңгімені ең бірінші аудармашылық жағынан бастасақ, негізі дайындап келген сұрағым бірінші Құран туралы еді, бірақ аудармашылық жөнінде сұрағым келіп тұр. Бізде үйде мысалы кітаптар тұратын, Құран кітаптары. Ашқан кезде жаңдай аударған деп және сіздің есіміңіз, және екі адам болып аудардыңыздар, иә? Және өзім де аудармашымын, бірақ араб тілінен аудармаймын. Сол кезде аударған кезде мен айтамын да, жаңдай автормен бір сөйлесіп, шай ішіп отырған бір сезім болады да. Ал редакциялаған кезде оны бір жай ғана тыңдап отырған сезім болады да. Осындай керемет кітаптардың ең кереметі, ең қасиетті кітап Алланың сөзі, Құранды аудару қалай жүзеге асты? Сол туралы білгім келіп тұр. Енді Құран аудармасына мен бірден келген жоқпын. Өзім жалпы жаңа айттым ғой, 5-6 жыл бойы Мысыр елінде сол араб тілі және жалпы аударма, сондай ақ діни жаңағы білім алғаныма қарамастан Құран аудармасына бірден келу ол айтқанда мүмкін емес. Оған адамның жаңа жүрегі де дауалай бермейді, дәті бара бермейді ондайға. Бұл жерде енді Алланың өзінің бір жаңағы қалауы мен өзінің бір бағыттауы мен келдім деп ойлаймын, соған кәміл сенемін. Құран аудармасынан бұрын мен жалпы Мысырдан оқып келгеннен кейін жаңағы Нұр Мүбәрәк университетіне жұмысқа тұрдым. Сол жерде жаңағы деканның көмекшісі болып іс қағаздарды аудару мен айналыстым. Белгілі деңгейде университеттің ішіндегі іс қағаздар, кіріс шығыс хаттар деген сияқты. Және уақыт өте келе өзімнің жаңағы жолдастарымның, әріптестерімнің ұсынысымен
діни жаңағы мәтіндерді аударуға аударуды бастадым. Яғни ең алғаш аударған еңбегіміз ол пайғамбарымыздың саусал хадистері, сол хадистер жинағы, жаңағы одан кейін пайғамбарымыздың таңғы кешкі дұғалары деген сияқты сондай мәтіндерді аударумен айналыстық. Кейін сол аудармалар біткеннен кейін, жаңағы хадистер жинағы шыққаннан кейін, одан кейін жаңағы пайғамбарымыздың таңғы кешкі дұғалары шыққаннан кейін Құран, кезек Құран аудармасына келді. Солай өз бір ретімен. Сонда мен ойлаймын, бұл жаңағы бір Құран аудармасына деген бір дайындық іспетті болды мен үшін. Өткені есімде жаңағы Мысырдан жаңадан оқып келген кезде, сол университетке жұмысқа тұрған кезде, енді мен өзім Мысырда сол аударма ісі деген пән оқығаннан кейін, белгілі кейде маған ондай бір қатты қиын болған жоқ, бірақ кейбір әріптестеріміз жаңағы арабша жақсы білгеніне қарамастан оны қазақша жеткізуде қиналатын. Яғни арабша түсінеді, керемет түсініп тұр, сөйлемді мысалы оқыған, бірақ оны қазақша жеткізу. Әдемі жеткізу. Бірге жұмыс деген танысым бар еді, жаңағы ол ректордың көмекшісі болды, мен деканның көмекшісі болды, бір кабинет отыратынбыз, сонда ол кісі айтатын Жалғас деген жаңағы бауырымыз. Өзім Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетті бітірген, Шығыстану факультетін арабист. Сол айтатын, кейде өзімді бір ақылды жаңағы иттер болады ғой, солар солай сияқты сезінемін дейді да. Жаңағы арабша сөйлеуінің бәрін түсініп тұрасың, бірақ айта алмайсың дейді да. Былай айтқанда ақылды иттер болады, адам сөзін түсінеді, бірақ сөйлей алмайды. Сол сияқты сезінемін дейді да. Сол сияқты былай айтқанда, сондықтан жаңағы Құран аудармасы ол оңай емес, әрине ол Алланың сөзі, өзіңіз айтқандай біріншіден ең қасиетті кітап, өте былай айтқанда бай жаңағы мазмұнға кітап болғандықтан оны жаңағы жеткізу, қазақша сөйлету былай айтқан кезде оңай емес. Енді бұл Алланың қалауымен сондай бір дайындық арқылы келдім негізі бұл жұмысқа. Күшті. Ал қанша уақытта аударып бітірдіңіздер? Және бұл мағыналық аударма ғой, мысалы Құранның түрлі аудармалары бар. Осы Құран кезет деген бізде не бар, жандай платформа жүктеп аламыз. Соның ішіндегі осы аударма, осы сіздердің аудармаларыңыз. Және бірге бір ағаймен тоже аударыңыздар ғой да? Нұрлан Анарбаев ағаймен. Осы кісімен қалай бөліп алдыңыздар? Соны неше уақытта бітті бұл жұмыс? Негізі Құран аудармасына мен қазір енді қателеспесем 2009 жылдары шамамен бастадым. Жаңағы енді ол кезде де бір қатар аудармалар болды. Мысалы Халиф Алтай атамыздың аудармасы жарық көрген болатын. Сондай ақ Уақып Қыдырханұлы, одан бұрын жаңа Ратбек Қажы, Нысанбайұлының аудармалары шықты. Және жаңағы Ақытұлының аудармасы шыққан болатын. Енді осы аудармаларға қарап отырып, жаңағы кейбір оқырмандардан бұл кітапты аудармаларды оқимыз, бірақ түсінбейміз. Әсіресе Халиф Алтай атамыздың аудармасы. Енді ол негізінен мәтінге негізделіп аударылғандықтан, енді араб тілінің өзіндік бір сөйлем құрылысы, стилистикасы бар. Қазақ тілінің өзіндік жаңағы сөйлем құрылысы бар, жаңағы жүйесі бар тілдік. Сол себепті мәтінге жаңағы көбірек тәуелді аударма болғандықтан ол қазақ тілінде жаңағы арабша білмейтін, мәтінмен салыстыра алмайтын адамға әрине түсініксіз болады. Сол себепті біз енді мына түсіндірмелі аударма, жаңа өзіңіз айтқандай мағыналық және түсіндірмелі аударманы жасау арқылы мына қарапайым халыққа, кез келген бір қазақ жаңағы ашып оқыған кезде түсінікті болатындай аударманы жасауды ұйғардық. Негізгі мақсатымыз да осы еді. Яғни әйтпесе Құран аудармасы жаңа болмаған емес, болды. Негізгі осылай шешім қабылдадық және шамамен 2.5-3 жылға созылды негізі жалпы аударма процесі. Одан кейін енді оның өңделуі бар, ары қарай жаңағы редакциясы бар. Біз енді Құранды
аударған кезде бізге дейінгі аударылған нұсқаларға да қарадық. Тәпсірлерге қарадық. Орыс тіліндегі нұсқаларға, сондай-ақ түрік тіліндегі нұсқалар бар. Соның бәріне қарап отырып, салыстырмалы түрде жаңағы енді бұл жерде аудармада ең маңызды мәселе дұрыс түсіну ғой аятты. Оны дұрыс жеткізу үшін алдымен дұрыс түсіну керекпіз. Сондықтан тәпсірге қарамай Құранды аудару немесе жалпы түсіну мүмкін емес. Сол себепті Құранды тәпсірсіз оқыған адам, сондай хадистерді шарқсыз, яғни түсіндірмесіз оқыған адам ол жаңағы қате түсініп, сол арқылы жаңағы қате амал етіп қойды. Қате я түсіну арқылы адасуы мүмкін. Яғни дінді ұстап жүріп адасуы да мүмкін адам. Алла сақтасын. Оны енді бүгінгі таңда көріп жатырмыз көптеген жастардан. Сол себепті Құран аудармаларына және тәпсірлерге қарап отырып, сол шамамен 3 жылдың, 2,5 жылдың ішінде Алланың қалауымен жұмыс аяқталды. Бірақ одан кейін біз енді ең алғашқы нұсқа басылым дейміз ғой. Шыққаннан кейін сол басылымды қарап отырып, жаңағы біраз қателерде таптық енді жаңағы. Стилистикалық бола ма, әлде емлелік дейміз бе, қателер болды әрине. Өйткені алғашқы басылым болғаннан кейін, өзіңіз айтқанда жаңа приложениеге сол алғашқы нұсқасы жүктелген болатын. Ол әлі де өзгерген жоқ менің білуімше. Одан кейін бірнеше рет басылды, және әр басылымға былай айтқанда кішігірім өзгерістер, өңдеу дейді ғой, былай редакциялық өңдеу жүргізілді. Сондай-ақ жаңағы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының сараптау комиссиясынан да өткіздік, яғни оң қорытындысын алу үшін. Өткен бұл өте маңызды. Құран болғандықтан бұл негізінен діндар жамағатқа және соның ішінде мешіттерге қойылатын кітап болғандықтан, мешіттердің бәрі діни басқармаға қарасты болғандықтан, ол жердегі талап жаңағы олардың оң қорытындысын алған болу керек. Сол кезде сол сараптама комиссиясы осы Құранды толық оқып шығып, оларда оң қорытындыны бекерден бекер бере салмайды. Шамамен 2 ай ма, 3 айға ма созылды. Олар жаңа толық оқып шығып, өздерінің 1-2 ескертпесін айтты. Жаңағы Құрандағы муташабих аяттарға қатысты. Яғни ол енді теологиялық мәселе, тәпсірге қатысты мәселе. Соны ескере отырып, біз қайтадан өңдеп жарыққа шығардық. Енді қазір енді нақты білмеймін неше рет басылғанын, бірақ бірнеше рет басылды. Иә, бізде кітап алды ең көп андай бестселлер дейді ғой, ең көп сатылатын, ең көп кітаптардың бірі осы Құран кітап қазақша түсінді. Алланың кітабы болғаннан кейін ол табиғи болу керек. Машалла, иә. Күшті. Бірақ мен осы нені статистиканы көрген кезде негізі сәл таңғалған едім да. Себебі, мысалға бізде үйде бір үйге бір кітап қол қоямыз ғой, болды сол жылдар бойы тұрады деген сияқты. Сол жетеді. Сол жетеді да, бір үйге бір кітап. Бірақ оны дегенмен адамдар қайта-қайта алып жатуы, мысалы 10 мың тиражбен басылып, қайтып шығып не істеуі өте күшті. Өте күшті. Алланың қалауы. Алланың құдіреті, иә. Жақсы, енді Құранның аудармасы туралы айтып болсақ, Құран оқу туралы айтсақ, қаны ғибадат деген секілді. Алда осы ержеп айы кірді, алда қасиетті Рамазан айы, Шағбан айы және Рамазан айы келе жатыр. Және айтады ғой осы, егер де Алламен сөйлескің келсе, намазға тұр, ал Алланың сенімен сөйлесіп саған тіл қатқанын қаласаңыз, Құран оқыңыз деген сөздер оқыған едім. Жалпы Құран оқу қандай ғибадат? Оның құндылығы қандай? Сұрағыңыздың өзінде де тұр бұның жауабы. Құран оқу ол құлшылық. Жалпы оқудың өзі құлшылық. Былай айтқанда, енді кітаптардың ішінде сол Алланың кітабы болған осы Құранды түсініп оқысаңыз да, түсінбей оқысаңыз да ол құлшылық жасаған болып саналасыз. Сол арқылы сіз және тиісті сауабыңызды аласыз. Яғни тіпті түсінбей оқыған күннің өзінде негізі. Бұған қатысты енді Құран оқудың артықшылығына қатысты пайғамбарымыздан жеткен хадистер өте көп. Соның ішінде кімдегім Құранның жаңағы бір әрбін оқыса оған сауап жазылады деген, тіпті ол 10 есеге көбейеді деген.
Әліф, ләм, мимді мен бір әріп деп айтпаймын дейді пайғамбарымыз. Әліф бір әріп, ләм өз алдына бір әріп, мим өз алдына бір әріп деп, яғни әр әріпке бірден 10-ға дейін сауап жазылатындығын айтады. Ендеше жалпы Құран бұл вахи, ой, вахи жаңағы қайнар көзі, вахи болып табылады Құранның. Вахидің өзі екіге бөлінеді. Әл-вахи әл-мәтлу деп айтылады бірінші түрі, екіншісі әл-вахи ғайр-мәтлу деп айтылады. Яғни оқылатын вахи, яғни оқылатын вахи дегеніміз оқу арқылы құлшылық жасаған боламыз, соны және сауап аламыз. Міне осыны оқылатын вахи деп айтады. Бұл Құран. Ал енді оқылмайтын вахи деген ол құдси хадистер мен пайғамбарымыздың хадистерін айтсақ болады. Өйткені оның да қайнар көзі вахи. Пайғамбарымыз хадистерін дінге қатысты айтқан кез келген сөзін өз ойынан айтқан емес, ол да Алланың білдіруі арқылы айтқан. Бірақ ол мысалы хадистерді ашып қойып біз құлшылық мақсатында оқымаймыз. Оны жаңағы түсіну үшін, амалға асыру үшін ғана оқимыз. Ал енді Құранды һәм түсіну үшін, һәм амалға асыру үшін, һәм құлшылық жаңағы мақсатында оқимыз. Өйткені өзіңіз білетіндей, діннің жаңағы тірегі болған ең негізгі құлшылық ол намаз. Намаздың парыздары бар. Ол парыздар өтелмесе намаз өтелген болып саналмайды. Соның бірі жаңағы тилават, яғни намазда Құран оқу. Сондықтан бұл жерде Құран оқудың енді құлшылық екендігі ол даусыз, және оны оған көптеген сауаптардың жазылатындығы да хадистерде келген. Сіз жаңа айтып кеттіңіз, Құранның арабшасын түсінбесек те, оқудың пайдасы туралы. Және бұл адамдар былай түсінбей қалуы мүмкін да, қалай ол пайдалы болады деген сияқты. Және осы кезде жүректің тазаруын айтып кетеді да, жүректің тазару процесін түсінбесек те жалпы Құран. Сонда бұл процес қалай жүреді? Әлде біз тек ақылмен түсіндіре алмайтын нәрсе ма бұл? Енді Құран деген ол Алланың сөзі болғандықтан, ол рухани, айтқанда илахи кітап болғандықтан, оның рухани жағы да бар ғой былай айтқанда. Сол себепті түсінбей оқыған күннің өзінде адамның жан дүниесіне ол әсер етеді. Қайткен күнде де Алланың сөзі болғандықтан, қасиетті сөз болғандықтан, ол Құраннан бөлек кез келген жақсы сөз адамға әсер етеді. Ол түсінсін, түсінбесін, бұны өзіңіз білетіндей, мына қазіргі ғылымның дамыған кезеңінде бірқатар ғалымдар да дәлелдеді жаңағы сөздің, жақсы немесе жаман сөздің суға әсері. Осыны зерттеген жапондық ғалымдар болған. Яғни суға болсын, өсімдіктерге болсын, мысалға жақсы сөз оң әсер етеді, жаман сөз керісінше кері әсер ететіндігі ол ғылыми тұрғыда дәлелдеген нәрсе. Міне енді оны бұрынғы орта ғасырда, бұрынғы заманда бәлкім оны олай түсіндіре алмайтын едік, бірақ қазір ғылымның дамуымен, сондай бір керемет жаңалықтардың ашылуымен біз қазір оп-оңай түсінеміз бұл нәрсені. Яғни адам қалай бір кітапты оқиды, түсінбейді, бірақ содан пайда алады, рухани пайда алады деп жаңағы жүрек, рухани жүрек қой сол, жаңа айтып отырған жүректің тазаруы деген рухани жан дүниенің тазаруы, рухтың тазаруы, жанның тазаруы. Міне сол Құран арқылы, жаңағы Құран оқу арқылы тікелей әсер етеді адамға. Күшті. Сосын мысалға кішкентай балаларға да олар қатты түсінбеуі мүмкін, бірақ түсініп жатады жалпы. Әсерленіп жатады. Әсерленіп жатады. Қандай? Тіпті кейбір адамдар бар, жаңағы Құранды естіген кезде, яғни нақышына келтіріп, Құранның оқылу ережелері бар ғой, тәжвид ережелері дейміз, өзінің заңдылықтары бар, әр әріптің өзінің жаңағы махраж деп айтады, дыбысталу ерекшеліктері бар. Сол жаңағы ережелерді, мына фонетикалық және тәжвидтік ережелерді сақтап отырып, Құранның ақысын беріп отырып, жаңағы нақышына келтіріп шебер оқыған жағдайда ол кез келген адамға, тіпті мұсылман емес болса да әсер етеді деген бір не бар, сондай тұжырым бар. Және оны кейбір кезінде енді Құран оқумен жаңа айналысқан, сол Құранды нақышына келтіріп, оның өзі бір ғылым ғой өз алдына. Жаңа ағаларымыз болған, мысалы Мысыр елінде жалпы Құран көп оқылады өте. Және Құран оқитын жаңа қариялар өте көп.
Мен сонда бір ағамыздың айтқаны есімде. Мен дейді университетті бітіріп, кейін жа жұмысқа тұрған кезде діни салада жұмыс істейді. Бірақ кейде енді жаңағы имам болғаннан кейін жаңағы әр түрлі жерлерге қонаққа шақырады елдер жаңағы. Сонда кейбір үйлерге барам дейді. Кәдімгі діннен алыс адамдар дейді, мысалға былай айтқанда светский орта дейміз ғой. Сонда ортада жүрген дүниелік жаңағы ортада жүрген, мақсатта жүрген адамдарға барам. Солардың ортасында енді Құран оқыған кезде дейді, жаңағы өзінің нақышына келтіріп, бүкіл ережелерін сақтап, солардың да әсерленгенін мен айтқанда анық көрдім дейді да соны. Одан бөлек енді өз басымнан да өткен бір жағдай бар. Бір туысымыз, жақын туысымыз қайтыс болып, енді ас береді ғой бізде. Ас берген кезде жаңағы бір енді мен сол туыстардың арасында енді сол дін жолында жүрген адам болғаннан кейін маған Құран оқы деп бір жаңағы көбінесе сондай ұсынылады. Бір сондай бір аста Құран оқы, Құран бағыштап жаңағы әруаққа астан шыққаннан кейін өзімнің туған нағашы әпкем десем болады, жаңағы анамның туған сіңілісі, үлкен қызметте істейтін кісі. Сол кісі енді былай өзі енді былай дінге жақын кісі емес жалпы алғанда, светский ортада жүрген адам. Сол кісінің бір айтқаны бар, жаңағы Құран оқылған Құраннан қатты әсерлендім деген. Ол ешқандай мағынасын да түсінген жоқ оның. Тәжвиттің де не екенін білмейді былай айтқан кезде, бірақ содан әсерлендім деп отыр да. Мен осындай жағдайлар өте көп, сондықтан Құранның әсер ету күші ол әрине оны ешкім жоққа шығара алмайды. Күшті. Тіпті бұл жерде Құранды түсінбесек те оқу емес, түсінбесек те тыңдаудың да пайдасын айтып кеткен сияқтысыз. Күшті. Енді мындай сұрақ бар да, адам Құран кәрімді бірден әдемі оқып кетпейді. Қазір біздің тыңдармандарымыз бәлкім Рамазанға дейін мысалы Құранға түскім келеді деп ниеттеніп отырған оқырмандар да болуы мүмкін. Және басында да ежектеп, қателермен оқиды. Және бірақ осы талаптанудың сауабы үлкен деп айтады да. Осы туралы айтып кетсек, бір мотивация болсын. Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы бұны пайғамбарымыз айтқан, бұл мәселені, бұндай мотивацияны пайғамбарымыз беріп кеткен. Бір хадисінде кімдегім Құранды нақышына келтіріп, шебер оқитын болса, ол әс-сафара әл-кирам әл-барара деген періштелермен бірге болады дейді, сол деңгейде айтқанда болады дейді. Ал енді кімдегім оны ежіктеп, қиналып, әрең оқитын болса, оған екі бірдей сауап жазылады дейді. Яғни біреуі оқыған үшін жалпы ниет қылып, екіншісі ежіктеп қиналған үшін дейді да. Сол себепті неғұрлым жаңағы қиналған сайын оның сауабы да көп болады. Жаңағы әрине Құранға түсем деп ниет ету бұл әсіресе қасиетті айлардың алдында болады, бұл көбінесе бұл өте жақсы. Ниет еткеннен кейін соған қарай амал ету керек, өйткені ол ниет жайдан жай пайда болған нәрсе емес. Ол жаңағы Алланың бір бағыттауы, адамды тура жолға, білімге бағыттауы деп білу керек, Алланың бір сыйы деп білу керек оны. Соны беріп тұрған сыйды кері қайтаруға болмайды. Өйткені жаңағы Алладан келген сый ол былай айтқанда өте құнды. Ондай ниет ол сондай бір сый, сол себепті оны кері қайтармай, ондай ниет, ондай ой келген кезде адам бірден жаңағы соны суытпай, амалға асыру керек. Және ежіктеп жаңа бастайды ғой, бәрі оқыған кезде бірден керемет оқып кете алмайды ешкім. Оны жаңағы ежіктеп оқып, жаңағы соған қарай уақыт өте келе адам өзін жетілдіруге болады. Ол тіпті Құранның қасиеттілігі сонда ғой, ол біздің тіліміз емес, араб тілінде түскен. Бірақ Құранды жаңағы оқу арқылы, соған машықтану арқылы араб тілін мүлдем білмейтін жаңағы қаншама адамдар бар, бірақ Құранды өте шебер оқиды, тіпті акцентсіз оқиды деп айтсақ болады. Яғни арабтардың өзі оны тамсанып тыңдайтындай деңгейде, сондай деңгейге жететін адамдар да бар, бірақ араб тілін білмейді ол.
Міне, адамның енді ниетіне байланысты бәрі. Және еңбек етуіне байланысты. Алла соған қарай береді. Күшті, машалла. Күшті, иншалла осы еткендердің бәріне Құранға түсуін тілейміз. Жеңіл түсуін деп айтайын деп аттым да, ол сөзді алып қалдым. Екі бірдей сауаптан. Жеңілдік тілеген ол дұрыс негізі. Дұрыс па? А, болды. Қиындықты сұрамаңдар дейді ғой. Қиындықты тілемеңдер бастарыңа, бірақ келсе бастарыңа қиындық, оған сабыр етіңдер дейді. Ал енді тілейтін болсаңдар жеңілдік тілеңдер дейді. Әр нәрсенің жеңіліне болуын тілеңдер дейді. Сонда пайғамбарымызға да пайғамбарымыздың бір сүннеті бар. Оған екі іс ұсынылса, оның жеңілін таңдайтын еді деген. Сондықтан дін ол жеңілдік бәрінен бұрын. Сол себепті жеңіл жолдарын да қарау керек негізі. Күшті. Жақсы, онда жеңіл түсіңізді сөйлерін тілейміз. Амин. Одан кейін мындай сұрақ. Құран кәрімнің осы мағыналық аудармасын жасадыңыз ғой. Және осы мағынасын өз тілімізде оқудың маңызы қандай деген сұрақ қойым келіп тұр. Себебі андай болды ағай, менде мектеп кезінде ол кезде ешқандай діни кітап оқымаймын, бірақ Құран кітапты алып оқып көрейінші деп оқығанмын ғой мағынасын. Дым түсінбедім да, мысалға. Яғни ол жақта Құран өзі бөлінеді, ішінде мысалға тарихи қиссалар сынды бар да, мысалға. Тек қана тәрбиелік мағынада емес, тарихи бір қазына деп те қарасақ болады Құранды. Және осы мағынасын, оқудың маңызын ашып айтсақ. Енді Құран ол Алланың сөзі болғандықтан, ол адамның сөзіне ұқсамайды. Жалпы адамға қарата айтылған сөз болғанымен, ол жалпы мына стилистикалық тұрғыдан адамның сөзіне ұқсамайды. Оны тілдік мұғжизасы деп айтамыз Құранның. Құранның мұғжизалық қырлары өте көп, соның ең негізгісі тілдік тұрғыдан мұғжиза болу. Бұны арабтардың өзі, сонау жаңа Құран түскен заманда арабтардан бастап, қазіргі арабтарға дейін бәрі мойындаған. Сол себепті Құранды жаңағы өзіміздің тілде оқығанда да әу баста мүлдем діни әдебиеттер оқымаған, діннен хабары жоқ адамға ол түсініксіз болуы табиғи. Өйткені Құранның өзіндік стилі бар, өзіндік жаңағы мазмұны бар. Сондықтан Құранды жаңағы оқып түсіну үшін оған дейін белгілі бір адамның дайындығы болу керек, діни сауаты болу керек, та белгілі діни сауатын ашу керек. Яғни діни сауат деген не деген сөз? Қарапайым жаңағы пайғамбарымыздың өмірбаянын оқу арқылы, сахабалардың өмірбаянын оқу арқылы, пайғамбарлардың жаңағы қиссалары дейміз ғой, тарихнамасын оқу арқылы белгілі деңгейде адам діни сауатын көтеру керек. Оның бәрі енді қазақ тілінде бар еңбектер, орыс тілінде де бар, тағы басқа тілдерде. Содан кейін барып Құранның жаңа аудармасын ашып оқыған кезде кішкене көп нәрсе түсінікті болады сол кезде. Әйтпесе жаңағы аталған жаңа діни еңбектерді оқымай бірден Құранды ашып оқыған кезде әрине ол түсініксіз болады. Оны енді кез келген жаңағы адамға сіз Құранды беріңіз да, мысалға діннен хабар жоқ адамға оқытып, одан кейін мағынасы не деп сұрасаңыз, ол сізге көп нәрсе айтып бере алмайды. Жоқ, түсінсе де бір белгілі кейбір нәрселерді, ол не үшін олай айтылғанын, контекстін оның жалпы түсіне алмайды да. Сол үшін Құран оқыған кезде әр аяттың өзінің жаңағы орны бар, оның түсу себебі бар, жаңағы контексті бар, соған қарап біз түсінеміз негізі. Сосын мындай бір мысал келіп тұр есіме. Мысалға кішкентай балаға бірден тамақ жей алмайтын, енді тамақ жеп үйреніп кеткен балаға ет беру қақалып қалуы мүмкін да. Және де судан бастап, одан кейін барып бірте-бірте тамаққа көшеді ғой, сол сияқты. Бірте-бірте құнарлы тамаққа көшеді ғой, сол секілді. Енді жаңа контекст деп айтып кеттіңіз, және жаңа тәпсірлерін оқу маңызды деген сияқты әңгіме қозғалды. Мысалға Ермегес Қожа ағамыздың Фатиха сүресінің жеті ғана аятты тәпсірлеген бір кітабы бар да. Өте күшті оқыған кезде. Осындай
қандай тәпсірлерді оқыған дұрыс? Тек қана осы мағыналық аудармадан бөлек қандай тәпсірлерді? Енді тәпсірлер өте көп. Жалпы Құран тәпсірі деген бұл өз алдына бір ғылым. Осы Құран негізінде мына ислам дінінде Құран ілімдері деген ғылым қалыптасқан. Сол Құран ілімдерінің өзі өз ішінде бірнеше саладан тұрады. Соның бірі тәпсір ілімі. Тәпсір енді ілім болғандықтан бұл оның өзіндік методологиясы болады. Әдіснамасы болады. Құранды тәпсірлеудің әдістері болады. Ғылыми тұрғыдан айтатын болсақ, бұл әдістер екі немесе үш, одан да көп негізі, бірақ ең негізгісі үш түрі бар. Біз енді негізінен енді мына араб тілінде жазылған ғой Құран тәпсірлері. Ал енді кейін басқа тілдерге аударылған тәпсірлер оның бәрі аударма, немесе сол араб тілінде жазылған тәпсірлерге қарап отырып жазылған тәпсірлер де, жаңа сіз айтып отырған қазақ тіліндегі, орыс тіліндегі тағы басқа тәпсірлер. Оның бәрі жаңағы арабша немесе басқа тілдердегі тәпсірлерге қарап отырып жазылған еңбектер. Енді бұл жерде жаңағы тәпсірлердің негізгі классикалық тәпсірлердің үш түрі болады дедік. Ең негізгісі біріншісі жаңа риуаят тәпсірі деп айтылады. Риуаят тәпсірі деген ол жаңа нақты Құран аяттарын тәпсірлеген кезде сол аятқа қатысты пайғамбардың риуаяты бар ма тәпсірі, немесе сахабаның тәпсірі бар ма сол аятқа қатысты, немесе тәбиин ғалымының әтбау тәбиин ғалымының тәпсірі бар ма, соны алып сол жерде сол риуаяттар арқылы тәпсірлеу. Бұл ең тәпсірдің ең алғашқы түрі осылай шыққан. Кейін дирайат тәпсірі деген тәпсір пайда болған, өзінің алдында бір әдіснама. Бұл жаңағы аталған риуаяттарды негізге ала отырып кейінгі ғалымдардың өздерінің Құран аяттарынан түсінген мағыналарын беруі, жеткізуі кітаптарға жазу арқылы. Бұл риуаят тәпсірінен әлдеқайда ауқымды, бұл тәпсірдің бұл екінші түрі. Өйткені бір ғалым отырып жаңағы пайғамбарымыздың, сахабалардың, тағы басқа тәбиін ғалымдардың риуаяттарын келтірумен қатар өзінің де түсінген мағынасын, мен бұл аяттан мынандай да мағына түсініп тұрмын деп өзінің несін айтады, тәпсірін береді жерде. Бұл әлдеқайда кең. Бұдан бөлек ишари тәпсір деген бар. Енді жаңағы аталған тәпсірлер ол мағыналық тәпсірлер болса, Құранның мағынасын, мәнін ашатын, түсу себебін түсіндіретін деген сияқты. Ал ишари тәпсір деген бұл көбінесе мына сопылық дәстүрде жаңағы қалыптасқан тәпсірдің түрі. Ол жаңағы Құран аяттарының немесе кейбір сөздерінің Құрандағы астарында жатқан терең мағыналарды шығарады. Мысал ретінде айтатын болсақ, мысал ретінде, я мысал келтірген дұрыс бұл жерде. Мысал өздеріңіз білетіндей, сахабалардың кезінде мынандай бір оқиға болған. Омар хазірет, жаңағы халифа, Ибн Аббас деген пайғамбарымыздың сахабасы, Құранды тәпсірлеген сахаба, пайғамбарымыз оған батасын берген. Алла Тағала бұған ілім үйрет, бұған Құранның тәпсірін үйрет деп бата берген сахаба. Ол енді жас болған, ол кезде жас жаңағы бозбала болған. Бірақ Омар радиаланху соны алып үлкен жаңағы ақсақал сахабалардың мәжілісіне қатыстыратын болған екен. Сонда кейбір үлкен жаңағы сахабалар бәлкім оны баласынып, жаңағы бұл неғып жүр біздің арамызда деген бір сыңай танытты ма. Сол кезде Омар жаңағы хазірет Насыр сүресі бар Құрандағы. Иза жа насруллахи вал фатх деп басталатын, Алланың жәрдемі келген кезде деп басталатын. Сол сүрені оқиды да осының мағынасын кім түсіндіріп береді дейді. Сахабалар ан жерде антарылып қалады. Сонда жаңағы Ибн Аббас айтады. Бұл сүренің астарында жатқан мынандай бір мағына бар дейді. Бұл сүре пайғамбарымыздың дүниеден озатындығын білдіреді дейді. Яғни пайғамбарымыз уже дүниеден озады, аз қалды деген мағынасы бар дейді. Бұл неге? Өйткені егер Алладан жәрдем келген болса, егер адамдар лек-легімен дінге кірген болса, демек пайғамбардың міндеті аяқталды деген сөз. Пайғамбардың міндеті аяқталды деген сөз не деген сөз? Ол жаңағы Аллаға қауышады деген сөз дейді. Бұл жаңағы
сүреден мен сондай мағына түсінем дейді. Мен көрдіңіз ба, астарында жатқан, тереңде жатқан мағынаны шығару. Әйтпесе ол сүренің аяттарында ондай мағына жоқ негіз бай. Сырттай қараған кезде, тура мағынасына қараған кезде ондай мағына жоқ. Бұл жерде жалпы Алланың жәрдемі келеді, адамдар лек-легімен дінге кіреді. Сол кезде сен Алладан кешірім тіле, жарылқау тіле деген сияқты жаңағы сөздер бар өзі. Ал енді оның астарында жатқан, сол сияқты Әбу Бәкір Сыдықтың да жаңағы мен бүгін сендерге діндерімді тәмамдадым, нығметімді тәмамдадым деген аят түседі ғой жаңағы қажылық кезінде. Сол аят түскенде де көп сахабалар қуанған. Дін тәмам болды, кемеліне жетті. Алланың нығметі тәмам болды, кемеліне жетті, толық бізге түсті деген аят түскен кезде көп сахабалар қуанған, бірақ Әбу Бәкір Сыдық жылаған екен. Неге деген кезде жаңағындай. Астарында жатқан мағынасына келген де, дін егер толық түскен болса, Алланың нығметі сол арқылы тәмамдалған болса, демек пайғамбардың уақыты бітті деген сөз, яғни бұл дүниедегі деп жаңаға мұңайған екен де. Міне осындай астарында жатқан мағыналарды шығаруды ишари тәпсір деп айтады. Осы тәпсірлерді жаңаға әдіснамалық тұрғыдан біз осылай бөлеміз де, одан кейін әрине классикалық тәпсірлерді сол әдіснамалық негізде бөліп қарастырамыз. Одан кейін сенімдік мәселелерге басымдық беретін тәпсірлер бар. Ақидалық дейміз ғой. Фиқхи мәселелерге басымдық беретін тәпсірлер бар. Аят, үкім аяттарына басымдық беретін. Одан кейін тілдік тұрғыдан жазылған тәпсірлер бар. Құранның тілдік жаңағы мұғжизалық қырларын ашатын, риторикалық ерекшеліктерін жаңағы бізге грамматикалық, морфологиялық жаңағы ерекшеліктерін, фонетикалық ерекшеліктерін түсіндіретін керемет тәпсірлер бар. Не осындай жаңағы әр ғылым жаңағы саласы бойынша тереңдетіп жазылған тәпсірлер де бар. Енді оның бәрі өкінішке орай қазақ тілінде жоқ, әрине ол классикалық тәпсірлердің бәрі араб тілінде жазылған. Біздің енді тілімізде өте айтқанда шектеулі, жаңағы санаулы ғана. Оның өзі толық Құранның тәпсірі емес енді. Бірақ толық қанды тәпсір қазақ тіліне аударылып жарыққа шықты осы бір жылдың көлемінде. Ол Сафуат ат-Тафасир деп аталған, яғни кітап, имам Сабунидің кітабы, ол қазақ тіліне аударылды. Үш томдық жаңа нұсқада шықты. Бірақ енді ол кәдімгі классикалық тәпсірдің аудармасы. Былай бір адам отырып, өзі бірнеше тәпсірге қарап отырып жазылған тәпсір емес. Ал енді сіз жаңа айтқан Ермек Есқожа бауырымыздың немесе тағы басқа да бірқатар сондай қысқа-қысқа сүрелердің тәпсірі деген сияқты тәпсірлер бар. Олар жаңағы бірнеше сол тәпсірлерге қарап отырып жазылған еңбектерде. Ендеше сол тәпсірлерді оқуға болады әрине өзінде. Бірақ толыққанды жаңағы тәпсірді әрине біз аударуды енді бұл жерде бітіргеннен кейін, оны өңдеп бітіргеннен кейін алдағы Алла қаласа жоспарымыз да бар. Ең бірінші кезекте Құрандағы жаңағы маңызды деген қазіргі заман тұрғысынан алғанда, қоғам шарттары тұрғысынан алғанда маңызды деген аяттарды бірінші солардың қысқаша тәпсірін жазу, одан кейін толыққанды бір тәпсірге отырсақ па деген Алла нәсіп етсе сондай бір жоспарымыз бар. Бірақ ол жаңағындай бір 10 томдық, 15 томдық қандай классикалық тәпсірлер сияқты тәпсірлер болмайды, бірақ бізге қазір мысалға бір 3 томдық, ары кетсе 4 томдық тәпсір жетеді деп ойлаймын. Иә, өмірге бір қолдануға, амал етуге оңайырақ болатындай күшті. Рахмет ағай жауабыңызға. Иншалла осы жоспарларыңыз орындалып, біз Алла қаласа керемет-керемет тәпсірлер оқиық. Ағай, енді мындай сұрақ, бізде көбінесе андай қазіргі заман бір ғаламтордың заманы болғаннан кейін семинарлар, онлайн курстар көп та. Және біз араб тілін де солай қазір көбінесе үйренуге мүмкіндік болып жатыр. Медресеге арнайы бармай-ақ деген ой, арнайы тікелей ұстазсыз. Және осындай бұны self-study деп атаймыз. Сондай ұстазсыз өзіміз үйренудің үйренсе қалай болады жалпы араб тілін? Әлде кейде ойлаймын да, араб тілі бір үлкен теңіз сияқты көрінеді да. Бір
ұстасыз мүлде бір никак сияқты да, келмейтін сияқты. Соны қалай бізге бағыт-бағдар берер едіңіз? Енді араб тілі бұл өте бай тіл. Яғни Құранның тілі болғандықтан, ол бекерден бекер Құран араб тілінде түскен жоқ. Өте бай тіл. Біріншіден сол оның әрбі де, жалпы әліппесі де мүлдем бөлек. Енді кезіндегі бабаларымыз енді оны таныған ғой. Төте жаңағы араб әріптерімен жазған төте жазу дейміз біз. Ол кезденде бір ондай бір қиындық болды деп ойламаймын. Ал қазір әрине ол бір нөлден бастап үйренетін бір тіл. Сол себепті енді интернеттен білім алуға болады. Әрине әртүрлі курстар бар. Бірақ интернеттен білім алғанда да ол жерде де жаңағы белгілі бір нелер бар ғой, оқытушылар болады ғой, ұстаздар, онлайн. Ол бәрібір ұстазсыз былай айтқанда тек қана кітаптардан үйрену ол мүмкін емес араб тілін. Өйткені әр әріптің өзінің жаңағы дыбысталу ерекшеліктері бар. Одан кейін жаңағы әріптерді меңгергеннен кейін оны қалай жазу керек, қалай бір-бірімен жалғау керек, оның бәрі жаңағы өзінше бір үлкен дүние. Сол себепті интернет арқылы әрине оқуға болады, бірақ жаңағындай бір белгілі оқытушымен байланыс құру арқылы оқыған жөн. Ал енді одан да дұрысы немесе пайдалысы ол әрине кәдімгі офлайн дейді ғой. Бір адамды тауып мүмкін дегенше репетитор дейміз ба, еңбек ақысын керек болса төлеп, жаңағы үйренгенге жетпейді әрине. Жаңағы өйткені араб тілі болғандықтан ол өте бай және өте күрделі тіл. Бірақ енді бұл жерде араб тілін толыққанды меңгеру неше уақыт алады дегенде сұрақ туындауы мүмкін. Қазір мына қазіргі трендтерге байланысты жаңағы 4 күнде арабша сөйлетеміз, 5 күнде жаңағы арабша оқытамыз деген сияқты жарнамалар кездестіреміз ғой интернетте, бірақ ол енді бір не ғой, жарнама ғой, адамды тарту. Бірақ араб тілін түсінетіндей, хадистерді арабшадан түсінетіндей, кітаптарды оқитындай деңгейде ол әрине оған жылдар керек. Яғни оған жылдар керек, жылдарыңызды арнау керексіз, көп еңбектену керексіз. Өйткені араб тілі Құран тілі болғандықтан, Құран қандай асқақ болса, азиз деген бір сөз бар. Азиз деген ол асқақ, үстем, ұлы деген мағынаны білдіреді. Ол өзін оңайлықпен адамға ашпайды. Оңайлықпен берілмейді адамға. Адам не ғұрлым соған ұмтылып, ұмталанып еңбек етсе, сол кезде бар оған ашылады да Құран. Сол сияқты Құранның тілі болған араб тілі де сондай. Яғни ол үстем тілді, оны толыққанды бір түсіну үшін адам көп еңбектену керек. Соған, соны жақсы көріп, соған қарай ұмтылу керек. Сонда ол өз-өзін ашады оған, өз-өзін береді былай айтқан кезде. Бұл енді әрине қажырлы еңбекті талап етеді әрине. Бірақ қазір осы өзіміздің елде жүріп ақ араб тілін меңгеріп жатқан жастарымыз бар. Яғни университетте оқып жүріп меңгеретіндер бар, былай курстарға қатысып жүріп меңгеретіндер бар. Тіпті араб елдеріне бармай-ақ арабтармен тең деңгейде сөйлесетіндей, яғни өзінің ойын толық жеткізе алатындай, кітап оқып түсінетіндей, жаза алатындай деңгейге жеткен жастарымыз бар. Мысалы біздің Нұр Мүбарак университетін бітірген жаңағы ынталы бір шәкірттеріміз өте көп. Соның ішінде олар араб елдеріне бармай-ақ арабтардың деңгейінде араб тілін білетіндер бар, үйренген сондай деңгейде. Енді ол әрине ынтаның, еңбекқорлықтың арқасында. Күшті. Және көбінесе мысалы былай ғой, бір бұл дін саласы жалпы бір үлкен мамандық, үлкен ғылым ғой. Сол салаға бармай-ақ та мысалға арабша бір үйренгіміз келетін бір талпыныс байқаймын да жастардан да, өзімде жалпы тіл ретінде. Олай да демек мүмкін емес нәрсе жоқ болады. Болады әрине, тіл ретінде де оқуға болады. Ол міндетті түрде жаңағы ислам танушы болу үшін, яғни дін танушы болу үшін емес, жалпы араб тілін білу үшін. Өзім үшін дейді ғой, адам болады ғой, өзім үшін, өзіме қызық сол деп ойлайды да кейбір адамдар, соны үйренеді. Әрине болады, ешқандай былай айтқанда бір тіл бір адам дейді ғой. Ондай оның зияны болмайды, керісінше оның пайдасы болады. Екі тіл білсең екі адамсыз дейсіз ғой. Екі адамсыз, өйткені тіл білу арқылы сіз тек қана жаңағы белгілі бір сөздердің мағынасын, оқылуын, жазылуын ғана үйреніп қоймайсыз, сол жаңағы тілдің
халқы бар ғой өзінің, елі бар. Солардың мәдениетін үйренесіз. Жаңағы салт-санасын үйренесіз, ғұрпын үйренесіз, байқаңдар. Көп көкжиегіңіз ашылады да сол кезде көп нәрсеге. Және андай Құранның бір арабша ғой енді Құран. Сондықтан да бір нағыз оригиналдан оққан бір күштірек секілді. Басқаша ғой. Басқаша секілді. Әсері басқаша секілді. Көп-көп рахмет. Енді осы қасиетті үш айда Құранмен берік байланыс орнату туралы сөйлессек, ол үшін Құранды оқу араб тілінде және мағынасын жаңа әртүрлі тәпсірмен оқып, соған үшіншіден жаңа амал ету. Осы берік байланыс деп десек бола ма осындай? Әрине. Функция. Одан артық қандай байланыс болуы мүмкін? Бұл жерде өзіңіз айтқандай, Құранды арабшасынан оқып, одан кейін соның мағынасын оқып, қасында енді мына арабша мәтін тұрады, қасында бірден қазақша аудармасы тұрады ғой, немесе орысша аудармасы, немесе тағы басқа тілде. Соны оқып, одан кейін соған қарай, сол түсінген адам сол түсінгеніне қарай амал ететін болса, ол Құранмен толыққанды былай айтқанда байланыс құрған және Құранмен жүрген болып саналады. Бірақ әрине ол жерде енді тек аудармадан түсініп толыққанды амал ету, бұл өте қиын нәрсе. Қиын нәрсе. Өйткені амал деген сөз ол бәрінен бұрын, енді амалдың да жаңа түрлері болады, құлшылық ету де амал. Мысалға намаз, зекет, садақа, бұның бәрі Құранда айтылған. Намаз оқыңдар деген, зекет беріңдер деген, садақа беріңдер деген, тағы басқа құлшылықтар бұйырылған. Бірақ олардың толыққанды шарттары, жаңағы орындалу жүйесі, риеті, жөні қалай болады, ол Құранда толыққанды айтылмаған. Оны кім айтқан? Оны пайғамбарымыз айтқан бізге. Демек, пайғамбарымыздың хадистері және сүннеті ол Құранның тірі тәпсірі. Сол үшін Құранмен амал ету үшін ол тек қана Құранның аудармасын оқу жеткілікті болмайды. Оқып түсіну, хадисті білу керек, сүннетті білу керек. Сондай ақ енді бұл жерде құлшылықтан бөлек көркем мінез құлыққа баулайтын, иә, бұйыратын қаншама аяттар бар. Жақсылыққа, ізгілікке баулайтын аяттар бар. Олар енді аудармадан түсініп амал ете беруге болады онымен. Ал енді құлшылықтарға келген кезде ол әрине фиқх ілімін оқу арқылы, пайғамбарымыздың хадистерін, сүннетін түсіну арқылы солай ғана амал ете аламыз. Күшті. Сонда исламды үлкен ғылым десек, Құран оның теориясы болса, пайғамбарымыздың сөзі қайнар көзі, қайнар көзі болса, ал пайғамбарымыздың өмірі, жүріп жеткен жолы соның практикасы дейсіз ғой да? Практикасы, тірі тәпсірі деген сол практикасы. Іс жүзінде Құранды қалай оқып, қалай түсіну керек, қалай онымен жүру керек, соны пайғамбарымыз іс жүзінде көрсеткен. Сүннет деген сол. Сол үшін Айша анамыздан пайғамбарымыз жайлы келіп сұрайды ғой кейбір адамдар, ол қандай кісі еді деп. Енді пайғамбарымыз дүниеден озып кеткеннен кейін сонда пайғамбарымыз Айша анамыз айтады ғой, сендер Құран оқымайсыңдар ма дейді ғой. Ол жер бейне бір жер бетінде жүрген тірі Құран еді ғой дейді. Яғни сол жауап жеткілікті деп ойлаймын жалпы былай айтқанда қарағанда. Күшті. Бізде просто ағай, мен кейде сұрақты әдейі қоямын да, себебі тыңдармандардан да бәрі бірдей діни деп айта алмаймын. Иә, әрине. Сол үшін ғой. Одан кейін рахмет көп-көп жауаптарыңызға. Осымен Құран туралы, қасиетті айлар туралы да әңгіме біткен сияқты. Енді келесі айдарға өтсек, бұл жақтан сіздің бұл сұрақтар мамандықтарыңызға байланысты емес, былай тұлға ретінде өмірлік кеңес тәжірибелеріңізбен бөліссеңіз болады. Негізі қысқа сұрақтар, бірақ ұзағырақ жауап берсеңіз болады. Бірінші сұрақ, кішкентай әдеттер өмірімізге көп өзгерістер алып келеді. Мысалға, сізде қандай сондай әдет бар өміріңізге бір үлкен өзгерістер алып келген? Әдеттерге келетін болсақ, енді өз басында мынандай бір әдет бар, қалыптасқан, ол табиғатымда бар нәрсе деп ойлаймын өзімнің мінезімде. Былай айтқанда, бір істі істегенде барынша тиянақты істеуге тырысамын. Яғни қалай болса солай, немесе тез-тез бітіру үшін емес, тиянақты істеу. Тиянақтылық деген, ұқыптылық деген жаңа ұғым бар ғой. Ол дінде де бар нәрсе.
Müminin bir sıfatı ретінде Peygamberimiz айтады. Mümin деген әр ісінде тиянақты болу керек дегендей мағынада. Сол үшін енді мен өз басымда енді өмірім мен өмірлік жолымда маған ең көп пайдасы деген бір әдет сол деп ойлаймын. Тиянақтылық. Күшті. Екінші сұрақ, басында ұнамсыз көрінгенмен, кейін нәтижесінде сіз үшін қайырлы болған бір оқиға. Нақты өмірден дейсіз ғой. Енді осы бүгінгі әңгімемізден байланысты деп ойлаймын, бұның да несі. Жаңағы араб тілін меңгеріп, дінді белгілі деңгейде меңгеріп, елге келгеннен кейін жаңа айттым, университетке жұмысқа тұрдым. Кейін бірақ маған отырып, ертеден кешке дейін отырып, жаңа кітаптарды ашып қойып, жаңа сол кітаппен жаңа жұмыс істеп, аударма жасап, жаңа бір нәрсені жазып сызу бұл ұнамайтын басында. Бұл айтқанда ішім пысып кететін. Сондай жұмыста істеп отырған адамдарды көргенде ішім пысып кететін, қашып кететін ондай жерлерден. Сөйтіп бір Мысырда бірге оқыған бір бауырымыз осындай бір кішігірім жаңағы баспа ашып, сол жерге өзі танитын жаңағы достарын тартты. Енді арабша білетін танитын жалпы мамандарды. Сөйтіп жаңа діни әдебиеттерді аударайық, немесе жазайық деп сондай бір бастама көтеріп, сол бір күні жаңа мен университетке іздеп келіпті. Мені тауып алып, жаңағы қолында бір несі бар, кітабы бар, жаңағы алда арабшама бір кітап, нақты есімде жоқ. Сөйтіп маған алып келіп беріп отыр ғой. Мынаны сен бір аударып көрші, көрейік қалай, қаламың қандай жалпы, жазу стилің қандай екен, егер жақсы ұнаса, бізден тапсырыс алып, жаңағы аударма жұмысын істесеңіз болады деп. Одан бөлек те бір-екі жерден сондай аударма баспалардан ұсыныс түскен болатын. Бірақ мен бәрінен бас тарттым сол кезде. Мен жоқ дедім, мен ондай жұмыс маған ұнамайды, мен отыру деген өзі. Мен маған жүріп-жүріп істеген жұмыстар ұнайды дедім, нары бері. Содан бас тарттым, кейін жарайды деп ол кісілер кетті. Содан айналып кеп бір ағамыз, енді дінге жанашыр сондай бір кәсіпте жүрген кісі. Маған Пайғамбарымыздың жаңағы хадистері, жаңағы Имам Науаидің хадистері жинағы бар ғой. Соны әкеп, осыны бір аударайық деп едік, елге жеткізейік деп едік, осыны сен алсаңшы деп ұсынды. Ол кісіге, сол кісі арқылы негізі ұсыныс жасап отқан жаңағы жолдас балам екен, кейін түсіндім. Оған мен де бас тарттым ғой ұсынысынан, кейін ана кісіні араға салып жаңағы сондай ұсыныс жасап, мен ол кісіге де айттым да, мен жоқ, мен істей алмаймын. Енді бұл жер ар жағында өзімнің жаңа нем тұр ғой, мінезім тұр, ұнатпаймын ол нәрсені. Отырғанды былай айтқанда. Ол кісі жарайды деді, ары айтты, бері айтты, содан мен көнбейтін болғаннан кейін жарайды деді да. Бірақ соңында бір сөз айтты, сол маған қатты тиді. Сүйектен өтеді дейді ол қазақта. Жақсы деді, сен өзің білесің деді. Тіпті ақша жағымен де маған нетті, стимул берді. Осыны бір жақсылап аударып шықсаң дейді, саған мынанша жаңаға қаражат, қаламақы төлейміз деген сияқты. Оған да мен көнбедім. Өйткені біріншіден жаңағы отыруды ұнатпаймын. Екіншіден ол жай бір кітап емес, ол Пайғамбарымыздың сөздері. Оны енді үлкен бір жауапкершілік, оны дұрыс жеткізе алмасам ертеңгі күні мен, ол үлкен жауапкершілік қой. Сол жағынан қаштым да негізі. Бірақ негізгі себеп жаңа жалқаулық қой. Сол болып тұр. Содан ол кісі айтты, жарайды деді, өзің білесің, мен ұсындым. Бірақ деді, сен үлкен бір жаңағы қызметтің алдын жауып тұрсың деді. Айтқанда адамдарға бір керемет бір құнды дүниені жеткізу деген бір үлкен дін жолында, Алла жолында үлкен бір қызмет тұр. Оны сен негізі істей аласың, қолыңнан келеді, өйткені сенің жаңағы бүкіл нең бар, араб тілін білесің, қазақ тілін білесің деген сияқты. Бірақ сен соған бөгет болып тұрсың деді. Сол не маған қатты әсер етті. Содан кейін мен айттым, жарайды онда көрейін дедім, бірақ бұл хадистердің бәрін аудара алмаймын мен, ең қысқаларын ғана аударып шығайын дедім. Ең қысқа нұсқа бір сөйлем, екі сөйлеммен жеткізген хадистер бар ғой. Сөйтіп ол кісі жарайды деді, осыған да келісемін деді. Көндік деді да. Сөйтіп қысқаларын аударып, үйтіп әйтеуір аударып шықтым. Кейін сол қысқа
хадистерді жаңа бөлік жаңа жинақтап апарып бердім. Бұл оқса алды да бетіп көріп, о, қуанып, жаңа жақсы болды деп. Бір кезде енді мыналарды аударып шыққысың енді мына хадистерші деп. Толықтыра салайық деп, ақыр бастағаннан кейін қайыр қылсаң бүтін қыл деген сөз бар деген сияқты. Бұл ұсталып қалдым тағы да. Деп жарайды енді деп сөйтіп, Алланың қалауымен отырып, жаңа хадистер жинағы деген шықты ғой. Иә, үлкен кітап. Бір жаңа томдық, бірақ 600 беттей бе сондай шамамен. Кейін соны Алланың қалауымен жаңа аударып, сол арабша, қазақша мәтінімен бірге жарыққа шығару нәсіп болды. Одан кейін өктеп құтылдым деп жаңағы ана кісілерден құтылдым. Сізге сонда да ұнамай жүр ма сонда? Енді ұнағанда белгілі деңгейде отыруға үйрендім, бірақ әлі ана жалқаулық әлі толық жалқаулықтан әлі арылған жоқпын. Өз енді жаспыз бір жағынан, ары бері жүріп қимылдап сөйтіп жаңағы жұмыс істегім келеді. Содан ол кісі жаңағы аударма біткеннен кейін бір күні жаңағы қолына не істеп алыпты, пайғамбарымыздың таңғы кешке дұғалар деген құрастырылған жаңағы жинақ. Сөйтіп келді де маған айтты, сен білесің ба дейді да, мынаны сен егер аударып шықсаң қандай сауапқа кенелесің деді. Яғни бұны дейді оқыған ертелі кеш қаншама адам оқиды дейді. Соған сен себепкер болсаң қаншама сауап дейді да бұның бәрі. Жаңағындай сол жағынан тағы да бір стимул берді да маған әсер етіп сол сөзі. Жарайды онда деп оған да Алланың қалауымен отырып жаңа сол кітапты дайында қолдан келгенше аудардық. Бірақ бұл бәрі жаңа басында айтқанымдай Құран аудармасын алып келе жатқан бір не болды да, дайындық болды да, дайындық этабы, кезеңі болды деп айтамын, ойлаймын. Осылайша ақырын енді отыруға да үйрендік, ақыры енді қайырлы болды деп ойлаймын. Басында ұнаған жоқ, өйткені Құранда да Алла тағала айтады ғой, сендер кейбір нәрсені жақтырмайсыңдар, ұнатпайсыңдар, бірақ түбінде ол сендер үшін қайырлы болады. Кейбір нәрсені тіпті қатты ұнатып, жақсы көрулерің мүмкін, соның соңына түсіп қууларың мүмкін сол нәрсені, бірақ ол нәрсе түбінде сендерге жаман болуы мүмкін, былай айтқанда қайырсыз болуы мүмкін деген аят іс жүзінде осылайша орын алды. Сіздің анау таңғы кешкі дұғаларды ол адамдар андай бір оқып қана қоймайды да, мысалы пайғамбардың дұғалары. Иә, ой кешіріңіз, сол пайғамбарымыздың. Осылай айтады, кейбіреулер айтады, сіздің хадисіңіз дейді да. Ол менің хадисім емес, ол пайғамбарымыздың хадисі. Мен бұл жай аударғам деймін. Сол сияқты. Ну, ауызға просылады, ойында иә, жалпы да. Күшті, бірінші курстан бергі, мысалы, кітап. Қазір мысалы 4-ші курс, қанша жыл оқып келе жатыр, машалла. Рахмет еңбегіңізге. Одан кейін мындай сұрақ, адамның негізгі жауапкершілігі әр жағдайда дұрыс таңдау жасай білуге тіреледі да, мысалға. Ал дұрыс шешім қабылдау үшін сізде мысалға қандай ұстанымдар, қандай қағидаларға сүйенесіз? Дұрыс шешім қабылдау үшін ең негізгі ұстаным ол асық болу керек. Байыптылық дейді ғой. Байыптылық таныту керек. Асығыс қабылданған шешімдер көбінесе қате болады, яғни оң нәтиже бермейді. Бұл біріншіден, екіншіден ойлану керек. Ойлану да бір құндылық қой бұл, былай айтқанда. Осыған байланысты біздің кезінде сол университеттің негізін қалаған үлкен ректорымыз болған жаңағы Фахми Хиджази деген Мысыр елінің үлкен профессор, академик. Араб тілі ұйымының үлкен әлемдік деңгейдегі жаңа мүшесі болған. Сол кісі айтатын, мына қазақтардың маған ұнайтын бір құндылығы дейді, қасиеті дейді. Бір нәрсе ұсынсаң дейді, мынандай жұмыс жасайық, мынандай іс қылайық деп, бірден қабылдамайды сенің ұсынысыңды дейді. Бірден шешім қабылдамайды, ойланайық деп айтады дейді да. Сол сияқты ойлану да өте маңызды құндылық. Одан кейін үшінші, бұл жерде шешімнің дұрыс болуына әсер ететін тағы бір маңызды фактор құндылық, ол кеңесу. Яғни тәжірибесі бар, өмірлік білімі бар, сондай үлкен кісілермен, адамдармен қандай мәселеге қатысты шешім қабылдағыңыз келеді, сол мәселені білетін, сол саланы білетін мамандармен ақылдасу. Міне осы байыптылық, ойлану және ақылдасу арқылы шешім қабылдайтын болсақ, біз енді Алланың қалауымен енді қателеспейміз деп ойлаймын. Машалла.
күшті. Және жа кеңесу деген кезде жа Алла Тағаламен бірінші кеңесіп истихара намазы. Ол истихара деп айтады дұрыс айтасыз. Я, ол өте маңызды. Алладан сұрап бірінші кеңесті, бұл маған қайырлы болса нәсіп ете көр. Егер бұның қайыры болмайтын болса менен қашық ете көр деген сияқты мағынада пайғамбарымыздың истихара дұғасы бар, намазы бар арнайы. Ниет қылып соны істеп, одан кейін барып адам басқарамын деп. Кейбір адамдар ойлайды, истихара намазын оқып, дұғасын жасап, түс көруді күтіп жүреді. Yeah. Ол түс көру шарт емес. Түспен де білдіруі мүмкін, түс арқылы да білдіруі мүмкін. Алла Тағала қаласа жай ғана себептерді жеңілдетіп, жолды ашуы мүмкін егер қайырлы болса адам. Hmm. Бірақ адамның міндеті Алладан сұрап, өзінің ісін Аллаға тапсырғаннан кейін, ары қарай соған қарай әрекет ету. Егер шынымен қайырлы болса, сол әрекеті оң болып, бұл айтқанда нәтижеге жетеді. Ал егер қайырсыз болса, Алла Тағала оның алдына бөгеттер қояды. Оның жаңағы алды жабылады, содан ол өзі түсінеді бірден адам. Бұл маған қайырсыз екен ғой деп. Түсінікті, рахмет. Келесі сұрақ, адамды бірінші кезекте құндылығына сай бағалау керек деп айтамыз. Сіз үшін ең басты құндылық қандай? Адамның бойында болу керек. Ең басты құндылық, енді адамның жаратылыс мақсатына сай құндылық болу керек деп ойлаймын. Ол ең біріншісі ол имандылық. Өйткені адамның жаратылуының мақсаты ол хақты тану. Мен сендерді маған құлшылық етсін деп жараттым деген аят негізінде, құлшылық ету үшін бірінші тану керекпіз Алланы. Демек адамның ең негізгі мақсаты бұл әлемге жалпы келуіндегі ол хақты тану. Ол негізгі мақсаты. Ендеше ең негізгі құндылық ол имандылық. Екінші құндылық дәл сол адамның жаратылыс мақсатына сай ол жасампаздық деп ойлаймын. Яғни Алла Тағала Құранда айтады ғой, жаңағы адамды жарататын кезде періштелерге мен жер бетіне халифа жаратам дейді. Сонда басында періштелер түсінбейді, оның хикметін білмейді. Сен жер бетінде қан төгетін тағы бір жаратылыс жаратасың ба деп жаңағы сұрақ қояды. Енді ол жерде қарсы келу мақсатында емес, жай ғана хикметін білу үшін. Сонда Алла Тағала адамға көп деген нәрсенің есімдерін, атауларын дейді, ол жерден білім үйрету дейді ғой, ілім беріп, сол арқылы періштелерден артықшылығын көрсетіп періштелерге. Сол арқылы оларға сәжде еткізеді. Яғни сәжде ету деген бұл жерде құлшылық мақсатында сәжде ету емес, тағзым, яғни оның артықшылығын мойындау. Адамның артықшылығын мойындау, яғни жалпы жаратылыс ретінде. Міне, адамның жер бетінде халифа болуының негізгі сыры, былай айтқанда осы жасампаздық құндылығы арқылы жүзеге асады, яғни жер бетін көркейту, жасампаз болу, былай айтқанда өмірге келгеннен кейін бір нәрсе істеу, адамдарға пайдалы болатын, қоғамға пайдалы болатын, елімізге, жерімізге пайдалы болатын, бір нәрсе істеу, не нәрсе болмасын, білім арқылы пайдалы болу, кәсіп арқылы пайдалы болу, немесе бір нәрсе ойлап шығару арқылы пайдалы болу дейміз ғой. Пайдалы болудың жолдары өте көп. Кез келген адам өз саласы бойынша, былай айтқанда, адамдарға пайдалы дүниелер істей алады. Ең негізгі құндылық менің жалпы ойымша имандылық. Ол өте ауқымды, былай айтқанда, мәселе, ұғым, оның ішіне бәрі кіреді. Имандылықтың ішінде жаңағы адамгершілік, бүкіл жаңағы мораль, иә, бәрі кіреді оның ішіне. Одан кейін жасампаздық, ол уже былай айтқанда жасампаз болсаң, иә, не дейді абай атамыз, әрнеге дегендей, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін таптап барғалан дегендей, яғни бір қоғам деген бұл бір ғимарат сияқты, құрылыс сияқты, әр адам соның бір кірпіші. Әр адам өзінің кетігін тауып соған барып қаланып, былай айтқанда өмірдегі өзінің орнын табу керек та. Ал өзіндегі өмірдегі орнын табу үшін ол жаңағы құндылықтарды білу керек. Ең негізгі құндылық қандай? Сол құндылықтарды білу арқылы, соны өз бойында ары қарай жетілдіру арқылы адам, былай айтқанда адам деген атына сай болады және өзінің өмірдегі қоғамдағы орнын, жаңағы кетігін табады. Иншалла.
күшті. Енді соңғы сұрақ, мынадай, алып анадан туады деп айтады ғой. Сіздің анаңыздың қандай қасиеттері бар? Қыздар үлгі алса ғой деп айтатындай, қандай қасиеттері бар? Енді аналар бәрі қасиетті ғой. Ана деген ұғымның өзі өте қасиетті. Өткені ананың жүрегінде жүрек жалпарынан адамзаттың деңгейінде қарайтын болса, пайғамбарлардан басқа бүкіл адамзатты алатын болса, ананың жүрегінде жүрек ешкімде жоқ. Оны тек ана болғанда ғана, оны тек аналар ғана сезінеді. Ондай мейірімді, ол баласына деген мейірім, ол барлық аналарда бар. Ал енді өз анама келетін болсақ, менде енді екі анам бар деп айтсам да болады. Бізде енді қазақтың салты бойынша тұңғыш баланы жаңа атасы мен апасына беріп, кішкене ес білгенше сол қара шаңырақта өседі ғой көбінесе. Мен де солай болдым. Атам мен апамның қолында 6 жасқа дейін мектепке дейін өстім, тәрбиелендім. Одан кейін мектепке баратын кезде өзімнің ата-анама келдім. Енді апам және анам дейміз ғой бұл жерде. Енді аналарымыздың енді өз анамның ең маған бір өмірде бір әсер еткен дейміз ғой, айтқанда бір із қалдырған құн қасиеті ол тазалыққа өте кірпияз кісі. Бұл айтқанда бала күнімнен есімде жаңағы қашан көрсем айтар, үйді жуып, шайып, тазалап, ыдыс-аяғын бәрін жарқыратып солай өте оқыпты тазалыққа. Таза емес үйге барса немесе бір енді салақтықты жек көреді, ұнатпайды сондай кісі. Ең маған жұққан деп айтсам да болады, енді белгілі деңгейде мен де сондаймын. Өзім табиғатымда бір жер жаңа кір болып тұрса жаңағы ұнатпаймын, жақтырмаймын. Таза болып тұру керек бұл айтқан кезде. Кірпияздық сол жағынан маған да берілген деп ойлаймын. Жалпы ең бір енді көп қой қасиеті аналардың, анамыздың соның ішінде, бірақ ең негізгісі сол маған айтқанда бірінші кезекте әсер еткен өмірімде. Бұл ма? Жақсы. Көп-көп рахмет келгеніңізге. Иншалла барлық тыңдармандарға пайдалы болады деген үміттеміз. Уақыт бөлгеніңізге Алла разы болсын. Алдағы қасиетті айлар, өтіп жатқан қасиетті ай берекелі болсын. Әмин, әмин. Жаңағы сөзіміздің соңында қасиетті айларға қатысты сұрақ қойдыңыз ғой, сол жауап беру барысында сол қасиетті айларда Құранға түсу деген мәселе айтылған болатын, бірақ жауапта қамтылмай қалды кішкене. Қасиетті айларда Құранға түсу бұл бір үрдіс ретінде енді қалыптасып қалған үрдіс деп ойлаймын. Соны себеп қылып, оразаны себеп қылып, көп адамдар сол айларда Құранға түсіп жатады, өзіңіз айтқандай. Бұл бір үлкен не да, енді бір науқан деп айтамыз ба, сондай бір кезең. Оны қалт жібермеу керек біз негізі. Ол өте дұрыс бір үрдіс деп ойлаймын. Енді ол Құранға қай кезде түсем десе де ол жерде қатып қалған не жоқ қой. Бірақ Рамазан айының бір қасиеті десек болады бұны. Сол айда тура жолға келетіндер, Құранға түсетіндер, намаз бастайтындар өте көп болады. Бұл енді Алланың бір шарапаты деп ойлаймын. Сондықтан бұл науқанды жіберіп алмайық, тиімді пайдаланайық иншалла. Күшті сіз қолдандыңыз, ана нелерде акция, скидка деген сияқты. Сол акция сияқты ғой, ораза деген. Ол сауап тұрғысынан, құлшылық тұрғысынан, жаңағы бір игі бастама тұрғысынан, немесе адам өз өзін өзгерту тұрғысынан дейміз ғой. Өзгерем деп өзгергісі келеді көп адамдар, бірақ бастай алмайды. Соны әне міне деп жаңағы ыңғайы келмей жатады. Өзгерудің бір ең тиімді несі, кезеңі дейміз ба, уақыты дейміз ба, сәті дейміз ба, сол ораза айы. Сол кезден бастап талай адамдар 180 градусқа өзгерді ғой. Ең басты ниет болса, Алла адамның ниетіне қарай береді дейді ғой. Және бір нәрсе бар да, мысалға
Рамазан айында ол бірақ ай ғой Рамазан айы. Оның алдында мысалы қанша 11 ай бар. Және бұрын мысалға түсінбейтінмін, Рамазан айында өзгеріп, Рамазан айында бірден көбірек Құран оқып кету деген бір мүмкін емес деп көрінеді. Сөйтсем, қазір ғана соңғы 1-2 жылда түсініп отырмын да, Ережеп және Шағбан айлары бір дайындық айы іспетті Рамазан айына. Және сол айларды да қалт жібермеу керек та, Рамазанды күтіп жүре бермей осы 2 айды. Дұрсыз. Сол рахмет, құрметті тыңдармандар және құрметті Асқар ағай. Оқасы жоқ. Амандықта жолыққанша.